Вы требуете дать вам дома в Шымкенте? 130 тысяч человек стоят в очереди, инвалиды и люди с малым заработком. Я что должен им сказать? Я вам не дам, дам жителям Арыси? Они тоже люди. Арысь — это хороший город, станция. Экономика будет развиваться. Уже завтра никаких боеприпасов там не будет. Увезут. Построят новые дома, новые дороги. Айна бай халқы, біз сіздің қиындықтарыңыз бәрін түсінеміз. Өте қиын. Бірақ ел болып, жұрт болып бұны көтереміз. Бәрі өкімет те, елбасы да, жаңа басқа облыстарда да, кәсіпкерлер де бүкіл халық болып қазір көмектесіп жатыр. Бірінші айтатыным мен. Ол жердегі жаңағы оқ дәрі суларды бәрі түгелмен жойылады. Екінші, ол жерде қазір ешқандай радиация жоқ. Осында жүрген біраз провокаторлар бар, сөйтіп айтады, радиация бар. Мен басыммен жауап беремін. Ешқандай радиация жоқ. Қазір ана жерде баяндылар, кеше жарысым бар бітті, бүкіл аулаларды, көшелерді қоғам орындарын тексеріп жатыр, нелерді снарядтар жинап жатыр, жарылмаған снарядтар бар, қауіпті. Соның бәрін жазып шыққанша сіздер кіргізуге болмайды өрде. Биліктен керек бізге шешетін адам келсін, шешесіз ба? Ой, жеткізу шешеді. Тура ешке бар жарып тұрады. Бізге берсін жан ашетін солар емес, бізден сенесін бізге. Бермесін емес. Сұлса мағыл екен көшіреді. Билік бәрі оны көшіру бұры қой. Арыстар, әр ыстарып, шөлдейді, қарындарын ашты, лазаға кірейік. Демалай, шик, чик, уху, тулес то. Халықтың көзі ашық, сана сезімі бар. Ондай белеге бармайды.